Менин өз атым Әділхан Кашен болот. Ұлтым қазақ. Менің ұлым Қайнар 2001 жылы 9 айда дүниеге келген. 16 қаңтар оқиғасында Семейде бейбіт митингіде халықпен бірге жүрген жерінде 6-сы күні 6 қаңтарда сағат 10-да тұтқындалған болатынды. Ал енді бұның тұтқындалу барысына келетін болсақ, o kezde Ivesde ustap alıp kanchama zordyk zombuluk jasagan kabırgası sıngan murunu kıysaygan kerek bese Semeydin sırtında kantardın ayazında basına mürşök kiygizip alıp osu barlık kılmıstı uyumdastırıp jürgen sensin moyundaysın dep tek bilip basına pistolet tüsügen osunday kordyk zordyk körsötken kaytıp Iveske kelgen kezde bunu ana adam ülken daretke oturatın jerge 4 милиция қызметкері алып бар басын сол туалеттің адам отыратын жеріне тыққан. Осындай қордық зордық көрсеткен. Осындай қордық зордықтың қысымның арқасында, қысым түсірудің арқасында менің балама қаншама қылмыстық іске қол қойғызып алған. Еліміздің ата заңының мына 272-ші тармағының 2-ші бабы менен 269-ші баппен қазір осындай баппенен ұстап отыр. Сондықтан енді менің айтайын дегенім, халықаралық бірлескен Еуро ұйымдастығынан жалпы осы балаларға осы түрмеде жатқан араша сұраймын. Ешқандай біздің балалар терроризм емес, ешқандай қылмыскер емес бұлар. Біздің балалар таза. Сондықтан менің айтайын деп жүргенім, осы жүрген жалпы осы мына қаңтарда түскен балалардың ешқандай таңаның тазалап чыгарып берүүлөрүңүздү өтүнөм. Рахмет сиздерге.